Жыл өткен сайын өңірде суармалы жер көлемі артып келеді. Облыс бойынша 30 мың гектар жер тиімді игеріліп жатыр. Биыл тағы 10,5 мың гектар аумақ өңделіп, суармалы егін шаруашылығының кәсіп еткендер кәдесіне жаратпақ. Бұл бақтағы жұмыста Мәртік ауданының бәсі жоғары. Мұнда жеміс-жидекпен қатар көкөніс мол егілді. Шаруалар қолға алған іс жайын тілші тарқатады. Суармалы егін шаруашылығы жоспарлы түрде жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Яғни ауар айына емес қолда бар техниканың күш қуатына басымдық беріледі. Өсімдік шаруашылығын қолға алған мәртіктік шаруалар мұны жақсы біледі, әрі қолданысқа енгізіп мол өнім жинап жүр. Аграрлар осы арқылы дәстүрлі емес шаруашылықтың дамуына үлес қоспақ. Кәсіпкер Рахат Көпжан құлпынай мен тәтті жүгері өсіруге машықтанды. Бір маусымда 9 тонна жеміс жинап алған. Ол бұл істе мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланды. Өткен жылы қаржы институт арқылы шағын трактор мен арнайы құрал сатып алды. Участок составляет 26 гектаров. Аумақта ауданы 26 гектарды құрайды. Оның 5 гектары құлпынай. Құлпынайдың бір бөлігімен өнімді жылына бір рет берсе, өзгесе бірнеше рет түйнектейді. Сонымен бірге биыл 6 гектар аумаққа жүгері ектік. Оның 5 гектары мегатон және 1 гектары турбин сұрыпты. Дәмі тәтті, облыспен қатар өзге өңірде де өткіземіз деген жоспар бар. Фермерлер алғашында органикалық шаруашылықты қолға алды. Кейін минералды тыңайтқыш пайдаланған. Құрамында химиялық қоспа жоқ. Қазіргі шаруашылық аумағында 5 ұңғыма бар. Әрқайсысы 2-4 гектар аумақты суаруға мүмкіндік береді. В этом году планируем. Биыл жылыжай салуды да жоспарладық. Алдымен аумағы 10 сотық болады. Тәжірибе жинап алып, кейін дамыту қажет деп ойлаймыз. Жылыжайға қияр мен қызанақ егеміз. Бұған дейін айтқанымыздай көктемде таңқура екпек болғанбыз. Құжат дұрыс болмай күзге сырдық. Сонымен бірге бүріжидек, қарақат алқабы да болады. Ал Сарыжар ауылдық округі аумағындағы кәсіпкерлер бау-бақша шаруашылығын дамытып отыр. Мұндағы шаруа 2015 жылдан бері ауыл шаруашылығын кәсіп еткен. Алдымен картоп, көкөніс екті. Кейін қауын, қарбызға ауысты. Израиль технологиясы мен суару әдісі қолданылып отыр. Бұл өнім көлемін 2 есе арттыратын тәсіл. Суды Елек өзенінен алады. Орта есеппен 1 гектарға 10-15 текше метр су жұмсалады. Мы захватываем все периоды. Маусымдық жылыжай салу жоспарлап отырмыз. Онда жылу болмай, яғни қияр мен қызанақты ерте жинап, ішкі сұранысты қамтығымыз келеді. Сонымен бірге құлпынай шаруашылығы үшін де жылыжай саламыз. Бұл бағыттағы шаруашылық шақстанып келеді. Өзімізде 200 гектар жер болса, оның 30-50 гектары қолданыста. Алдағы уақытта әр сотық жер игеріледі. Шаруалар биыл субсидия алуды жоспарлап отыр. 3 адам тұрақты еңбекке араласқан. Сонымен бірге маусымдық жұмыс күші де қажет. Олар шамамен гектарынан 50-60 тонна өнім жинайды. Қарбыз мен қауын шағын көтерме базар мен Мәртік ауданына жіберіледі. Цели у нас какие? Хотим поставить теплицы. Алғашқы өнімді 15-20 шілдеде жинап, сатылымға шығарамыз. Кейін күзге дейін жеміс-жидектің бірнеше түрін өсіріп саудалаймыз. Қауын, қарбыз мол шығады деген сенім бар. Өз өніміміз әрдайым сұраныста. Дәмді әрі табиғи. Су тіршілік нәрі. Шаруалар суармалы әдісті қолданысқа енгізу арқылы бірнеше рет өнім жинауға болатынын жақсы біледі. Осы бағытта ісін жүргізіп отырған мәртіктік кәсіпкер биыл 1760 гектар жерді игерді. В год вообще планируется 4 укоса, но смотря по погодным условиям. Жылына 4 рет өнім жинау жоспарлануда. Бәрі де ауа райына, суға байланысты. Жаңбырлатып суаруға арналған техника қазір жұмыс істеп тұр. Компьютер арқылы басқарылады. Елек өзенінің суы жетсе, біз де шаруашылығымызды дамыта түсеміз. Суармалы әдісті қолға алған шаруалардың бәрі мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отыр. Осы арқылы азық-түлік қауіпсіздігін де қамтамасыз етуге болады. Биыл 666 гектар аумақ суармалы егін шаруашылығына бөлінді. Стоим сейчас на поле. Сплинкерное орошение. Жаңбырлатып суару әдісі өте тиімді. Суды жақсы үнемдейді. Шаруалар бір сәтте бірнеше жұмыс атқаратын техниканы сатып алып жатыр. Нәтиже жақсы. Өткен жылы гектарына 12,5 центнер дәнді дақыл жинасақ, суармалы жердегі өнім көлемі одан да артық. Биыл да мол өнім жинаймыз деген үміт бар. Суармалы әдісті қолданған Мәртік ауданы шаруаларының үлесінде 10 мың гектар жер бар. Жыл өткен сайын көлемін арттыру жоспары нақтыланған. Толқын Қуанышбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.